қалтаңызда қаржы болса, көзін табуға болатын бизнес түрі жетерлік. Кішігірім асханадан алып бойын сау орталығына дейін ашуға болады. Мейрамхана ашсаңыз, тіпті табысқа кенелуге болады деседі. Бір ғана Тараздың өзінде 50 шақты мейрамхана бар екен. Аптасына кем дегенде 3 рет 200 адамды шақырған той болады десеңіз, қанша кіріс түсетінін есептей беріңіз. Олар табыс көзі, сауық орталығы, ал интеллектуалды һәм рухани орын ашу мүмкін бе? Қандай кедергі бар? Тек көңіл көтеріп қана қоймай, рухани азық табуға болатын орындар бар ма Таразда? Сондай жерлердің бірін іздеп, жақында ашылған Астана Парк орталығына келдік. Жақында ғана тараздықтар үшін есігін ашқан жаңа кинотеатр, жаңа фильмдер мен жаңа формат. Тек демалыс орталығы ғана емес, табыс түріне айналған кәсіп туралы толығырақ білу үшін бізде барған едік. Жас кәсіпкер Олжас Қуандықовтың сөзінше, барлығы киноға деген махаббаттан басталған. Яғни ол кезде киноға көп баратынмын. Евразия болатын, ол кезде Люмьер дейтін кішкентай кинозал болатын. Соларға көп баратын. Яғни киноларды өте жақсы көретін, қазір де жақсы көрем. Ең жақсы деген киноларды қайталап-қайталап көре берем. Жалғыз киноға баратын, өзі көбі сөйлейді сен. Былайша айтқанда, грубо айтқанда, есің дұрыс па, жалғыз киноға қалай барасың? Елдер айтады жаңа достарым. Енді барғым келеді, барам өзім. Жалғыз барған ол айтады жаңа, өзің ойымен жалғыз қаласың. Яғни әр кино көрген сайын мен өзім бір ой алатын. Дегенмен алғашқы мақсат тек фильм ғана болып қойған жоқ. Кәсіпкерлік, яғни бірге қосылдық, екен де арманымыз. Мен де кинон жақсы көрем, ол екен он жақсы көрем. Сол Голливудта бір айда істедік. Олжас пен оның серіктес достары алғаш рет кинотеатр салу үшін 1 миллион теңге қаржы жұмсайды. Осы сомаға белгілі бір ғимаратқа жөндеу жұмыстарын жүргізіп, екінші қабатынан алғашқы 3D форматтағы орталықты ұсынады. Бір жылға ала тұрамыз деп. Бірақ енді ақтағаны бір жарты жылда ақтап тастады. Жарты жылда емес, жарты жылда деп айтпақшы ойлады, ақталады ау деп жарты жылда. Жарты жылда кішкене алата плюсқа кетеміз. Бірақ халыққа осын ұсынғаннан кейін жаңа форматта, 3D форматтың жаңа форматын ұсындық, сервисті бердік, интернеттен жұмыс жасадық, яғни соцсет дейді жұмыс жасалықтан. 2 айда ақтап тастадық. 2 айда ақтап, сонымен әлде тілін тауып алдық та, көзін тауып алдық та, арбата кеттік. Не бір қиындықтар болды иә. Тексерістер көп келеді, анау келеді, бір тексереді, мынау келеді, бір тексереді. Ол кезде андай енді жас бала істеп жатыр ғой деп жаңағы тексеретіндер де болды андай екен. Ақша тауып жатсың ғой, давай бөлісіп бізбен дегендей болды. Барлығына күрестік, жеңілмеудің амалын жасадық. Яғни ұтымды жақтар позицияларын қарастырып, бәрін жеңіп шықтық. Бұл кинотеатр жұмысын бір жылдан аса уақытта жалғастырады. Дегенмен алғашқы олқылық болды. Фильмдерді тұсау кесері өткеннен кейін 2-3 айдан кейін ғана көрермен назарына ұсынды. Осы кәсібін дөңгелеткеннен кейін енді жаңа белесті бағындыруды ойлайды. Қазақстан, Премьер Қазақстан дейтін ғимарат болды. Өзі ресторан болып тұрған, өзі мейрамхана, онша жүріп тұрған жоқ. Сұраққа өтіп барады, кіріп көрейікші осы жерге, мүмкін беріп қалатын шығар деп. Сол күн сөйлесеміз, бағасын келісеміз, үстімізде план өзгереді, бәрі алып кеттік. Енді не істейміз, енді абыройымыз деп өтіппіз. Ойлаған жоқпыз, абыройымыздар арзан шығар деп. Өйткені тәжірибе жоқ, басқа кинотеатрлар иелерімен сөйлессек, ешкім информация айтпайды. Интернетте жоқ ешқандай информация. Яғни мүлдем жоқ информация. Енді не керек, өзім іздеу керек, зерттеу керек болды. Қалай, қай жерден алынады, кинолар қаяқтан келеді, барлық зерттеумен өте қиын кезең болды сол уақытта. Өйткені ұрынғандар өте көп болды. Арзан әрі тиімді бағаны іздеп Қытайға да жол тартады. Бейжіңге барып жапондық НЭК компаниясымен келісім шартқа отырады. Олжастың сөзінше, қазір еліміздегі кинотеатрлардың басым көпшілігі осы компанияның құралдарымен жұмыс істейді. Дегенмен алғашқы қазақстандық серіктесі де тараздық жігіттер болады.
Бір ай жүргенмен Қытайда құрал жабдықтар үшін $50,000 жұмсалады. Осы үшін несие алып, бағалы дүниелерін де сатуға тура келген. Енді ақшам бәрін сол құртта сатқы, тағы да қарызға ақша. Ауыл керек болды, ояқта да енді бастады сені өзіміздің таныстарымыз, бауырларымыз бар. Өзімізде строитель болып, бәрін жасатқы ғимараттарын бәрін. Бірақ ол жақта енді бір есептеп қарасақ, $100,000 кетіпті. Бір залды ашып, ремонт жасағанбыз, $100,000. Сол ескі курспен салған еді, $100,000 кеткен екен. Ойладым, бір жылда ақтайтын шығармыз деп. Бұл жолы да табыс табуда жолдары болады. Бір жылда табысқа шығамыз деп ойладым. Енді бұл жерден де халыққа жаңа формат ұсынғандықтан, біздің Тараз қаласы әрдем зерттеп аламыз, нарығын жаңа формат десе, елдің бәрі сөйлеп барады. Яғни онда мүлдем болмаған, біздің Тараз халқымызда, тарихымызда цифрлық жаңа кинотеатр, яғни 3D форматта кешікпейтін барлық қалалармен бірдей қылып, премьераны көрсететін қылып, халыққа ұсындық бір залмен. Ашқанмен, аша салысымен зал орын жоқ. Жарты жылда ақталды, жарты жылдан екінші салды қолыстық. Осындай тәжірибе жинақталғаннан кейін мүлдем жаңа форматтағы кинотеатр, кинотеатр ғана емес, үлкен демалыс орталығын ашу деген жоспар туады. Алматыда жүріп зерттеп жүрмін дейді кинотеатрларды. Астанада жүрмін зерттеп жүрмін ой деген. Неге кинотеатрлар бір қауіпті деп. Келесі кино өлесі күтесің болды. Неге осы азан ешкен кинотеатрға жүрге деп. Неге болмас болды. Сосын ой деген бір Астанада коворкинг центр дейтін бар. Сен бүкіл әлем бойынша екінші орында, бірінші орында Бостон, екінші орында Астанада. Үлкен 5000 шаршы метр болатын коворкинг центр бар Астана молдың ішінде. Өте ұнаған маған форматы. Ішіне кіресің, жатсаң да болып, чайды ішсең де болады. Кездесулер де болады, бизнес кездесулер, тренинг өткізсең, семинар өткізсең, соқ жүре берсең болады. Яғни ақшасын төлейсің де жүре бересің. Бір күнге ол кезде адам басына 2,5 теңге ма 3 мың теңге төлейсің де тек қонам десең сол жерде ұйықтасаң да болады. Сосын ой келді ме, неге кинотеатр дейтін формат пен коворкинг форматы екеуін қосып бір кинотеатр ашпақ. Жаңа орталық тек кино көру мүмкіндігін ғана ұсынбайды. Жастар мәдениетін қалыптастыру бос уақытта жан тыныштығын беретін орын болды көздеген. Кітап оқу, ноутбукпен жұмыс, достармен түскі ас, барлық қызмет осы жерде табылуы керек. Басты артықшылығының бірі жас аналарға жайлы демалыс сыйлау. Сәбиін ойнатып, құрбылармен де араласатын орын болса, дейді ол жас. Кафеге бармайды, клубқа бармайды ол кісілер. Яғни олар демалатын орын жоқ бұлайшықан. Яғни бала қарайтын орталықты болу керек кинотеатрдың ішінде. Жаңа орталықтың қаржысы да қомақты. Орта есеппен ескі ғимаратты күрделі жөндеуден өткізіп, заманауи түрде жабдықтау үшін $500,000 немесе $500,000 жұмсалған. Негізгі сомада ғимараттың жөндеу жұмыстарына арналған. Ұзақта енді ұзақ қалғанымыз үлкен ремонт жасау керек болды. Қайтып бұзып, қайтып бәрін бұзып, ішіндегісін бәрін кеп қарасаңыз осы отырған залда өте нашар. Ішінде дым жоқ, ішінде үлкен бір қаңырап тұрған мың адамдық орындық кинотеатр болған кезінде. Сол креслолардың бәрі қирап жатқан, төбесі су ағып жатыр, іші қаңырап жатыр, стеналарда дым жоқ. В общем, былайша айтқанда 90 жылда жабылды, қалай жабылды солай жатқан. Тоқ жүретін проводтардың бәрін ауыстыру, вентиляцияны ауыстыру, ішіндегі ақылау зейінділігі системалары, кондиционер мысалы, ол бәрі қазір өте қымбаттылық болды. Доллар қымбаттылығының бәрі екі есе. Яғни біздің ойымызда $200,000-$300,000 кетеді дегеніміз, яғни екі есе кетіп қалды. Орталықты толығымен дайындау үшін 9 айға жуық уақыт кеткен. Қазір орталықта 35-ге жуық адам жұмыс істейді. Негізгі таңдау студенттерге түсті. Өзімде студенттік күндерді оның қиындығын бастан кешіргенмін. Сондықтан олардың жағдайын жақсы түсініп, көмек ретінде жұмысқа аламыз, дейді Олжас. Орта есеппен 40-50 мың теңге жалақы беріледі. Ал директорлар мен IT мамандарының жалақылары 20 мың теңгеден жоғары көлемде. Қазір паркте кафеня мен тәтті бәліш пісіретін дүкен жұмыс істейді. Әрине кинотеатрға келген әрбір адам бірінші кезекте сүйікті асы попкорнды іздейтіні анық.
Мұндағы женісі ғасты әзірлейтін құралдармен қажетті өнімдерде мұхиттың ар жағынан алдырылған. Алдымен Алматыға кейінірек жеткізу арқылы Таразға келеді. Айна 40-50 қап жүгері кетеді. Бір ғана попкорн пісіретін аппарат 10-15 мың доллар көлемінде. Пайдалы попкорндықтар бұқтан өте қымбат келегендіктен біз түсіне кішкене қосып сатып жатырмыз. Өздеріңіз Алматыға барсаңыздар, кішкене қазір біз 350 теңге сатып жатқан кішкене попкорн Алматыда 2 есе 700 теңге тұрады. Яғни қазір біз үлкен попкорн 700-ге сатып жатқан, ол жақта 1500 теңге тұрады. Яғни олар түсіне кішкене бірге бір қосып сатады, а біз кішкене ғана қостық. Халық үйренсін, жүйесін көрсін деп. Ал негізгі табыс әрине сүйікті фильмін іздеп келген көрермендер арқылы түседі. Билет бағасын белгілеуде аймақтағы тұрғындардың тұрмыс жағдайы, олардың билетке қол жетімділігі баса назарға алынған. Жамбыл облысы экономикалық деңгейден қарайтын жатсақ, соңғы қатарларда орналасқан, яғни жалақысы орташа деңгеймен қарайтын болса 50-60 мыңға таңдады. Яғни онымен тек өзімнің жеке басым асыраумен, отбасын асыраумен бөлек, яғни демалуға да ақша қалатын. Бағаны қымбаттатқан жоқпыз. Қазір білесіздер, инфляция жүріп жатыр, бәрі қымбаттап жатыр. Яғни кино да қымбаттайды. Біз бағаны сөйтіп қалдырдық. Баға бағаларға, студенттерге және ересектерге деген үш санат бойынша сатылады. Жеңілдіктің қойылуы киноны прокатқа шығарушы компаниялардың талабына да байланысты болады екен. Бір ғана фильмнен түскен табыстың 60% киноны таратушыға, яғни дистрибьютерге, ал 40% кинотеатрдың өзінде қалады. Бір фильм 2 аптаға, егер өте танымал жарнамасы жер жарған, асыға күтіп жүрген туындылар болса, бір айға дейін алады. Бір фильмнен қанша табыс түседі? Бізде Таразда жақсы кино келіп жататын болса, мысалға, Марвелдің кинолары мысалға келіп жататын болса, 2,5-3 миллионға дейін алынады. Енді 60% дистрибьютерге кетсе, оның 40% бізге қалады. 2-2,5 миллион доллар табыс. Шығыт ше? Яғни екі адам қоя бермейсіздер дейді. Өйткені әр проекттердің өзі бұл да бизнес болғандықтан компаниялар бұның бәрін есептеулі болып болғанда. Яғни ішіндегі лампысы бар, лампысын өзі белгілі уақытқа 1000 сағатқа жетеді. 1000 сағаттан кейін лампа өшеді де қалады. Қайтып лампысын ауыстыру керек болды. Бір лампаның өзі кем дегенде 1000 доллар тұрады. Сапасына байланысты мысалы. 1000 доллар қаламыз, яғни есептелінеді. 6 адам соңғы кірсе, мысалы қазір кішкене болса да өзінің жағылған 2 сағат, 3 сағат уақытын ақтау керек. Ғимараттың өзі ай сайынғы 10 мың долларға жалға алынады. Жарықтың бір өзіне ғана 1000 доллар тағы төленеді. 3D көзілдіріктің біреуі 300-400 теңге, ең сапалы дегендері 600-700 теңге тұрады. Оларды 2-4 айға дейін пайдалануға болады. Орта есеппен ай сайын жал көлемін қоспағанда кинотеатрдың толыққанды жұмыс істеуі үшін 15 мың доллар шығын кетеді. Қажетті құрал жабдықтардың барлығы да шекараның ар жағынан алынған. Еуропаны өз Қытайдан алдық. Өйткені біз, мен бір қызығы жер, мен Украинадан, Еуропадан, Германиядан лампылар заказ берген кезде, сол лампылар келген кезде, лампада мейден чайын деп жатыр. Осы кезде талап алып, сонда Қазақстаннан өт былай барады, қайт Қазақстанмен келеді екен. Сосын тікелей біз Қытайда тауып алдық, барлығын тауып алдық. Қазір бәрі тиімді. Интернетті отырасыз, келісімшартты отырасыз, мысалы барымен ала берсеңіз болады. Әзірге кинотеатрға күніне 200-300-ге жуық адам келеді екен. Нағыз маусым бастала қойған жоқ дейді кәсіпкер. Алдағы уақытта 1000 адам келеді деген жоспар бар. Кәсіпкерлерге өте тиімсіз ай. Өйткені оқу жылы басталды, барлығы өзінің ақшасын тамыз айына құрып тастаған. Яғни қазан айының мысалы ортасына дейін өте тиімсіз ай. Қазан айының ортасынан бастап тіріле бастады. Астана Парк жас кәсіпкерлер бағындырған белес. Болашаққа қойылған жоспарлар да аз емес. Жақсылап қойылғандықтан былайша айтқанда франшиза дейді ғой, дайын пакет қылып дайындаймыз да, былайша айтқанда көшіріп қою деген сияқты басқа қалаларға шығатын ойымыз бар. Өйткені бұл
шығырмыз дайынбыз, бәсекелестікке дайынбыз. Яғни осы форматты, бірінші форматты Қазақстанда, басқа қалаларға да ұсыну керекпіз. Яғни арғатымыз таму керекпіз, арғаты жүру керекпіз. Яғни осы әр жылға қол қойдық. Қалай даму керекпіз, қалай жасау керекпіз, әр жылға деп қойдық. Яғни келесі қалаларымыз осы оңтүстікті келесі жылы жаулап алады. Бұл біз ұсынған табысты бизнестің кезекті үлгісі. Көзін табамын деген адамға кәсіп түрі көп. Бастысы жаныңызға жайлысын һәм тиімдісін таңдай біліңіз.